Бүгінде адамзат жасанды интеллект пен жаңа технологиялардың пайда болуы жай ғана фантастикалық сюжет емес, ғылыммен дәлелденген кезекті жетістік екенін түсінуде. Жаңа технология әлеміндегі жаңалықтар кім-кімді де бейжай қалдырмайтыны рас. Ендеше заманауи технологиядағы өзгерістермен таныс болайық. Жапониядан жасанды ет. Осаки университетінің ғалымдары 3D принтердің көмегімен сиыр етін өндіру жолын ұсынды. Жоба авторларының айтуынша, мұндай жаңа әдістер келешекте азық-түлік тапшылығынан құтылуға көмектеседі. Мамандардың айтуынша, шығарылған өнім ұсақ туралған етке ұқсайды. Профессор Мичи Ямачусаки мен әріптестері алдымен қара сиырдың жасушаларын алған. Сосын 3D биопринтердің көмегімен бошық ет, қан айналым жүйесі және май талшықтарын жасаған. Дайын өнімге айналдыру үшін мамандар әзірге бір-бірден қолмен қосады. Технология алдағы 5 жылда сатылымға шығып, коммерциялық жобаға айналады деген жоспар бар. Жүрекке арналған шағын сорғы. Берлин зерттеушілері көлемі жағынан кішкентай қан айналдыру құралын жасап шығарды. Құрылғы минутына 3-5 литр шамасында қан айналдырады. Impella ICP диаметрі 3 мм құрайтын құрал. Жүрекке арналған ең шағын сорғының бірі болып саналады. Impella ICP. Мұндай құрылғылардың парадигмасына өзгеріс енгізді. Көлемі шағын құрылғылар жасау мүмкін екенін дәлелдеп қана қоймай, көп қан айналдыра алатынын да көрсетті. Бұл жобаны дайындауға бас аяғы 20 жыл кеткен. Ерекшелігі денеге кіргенде көлемі кішірейіп, жүрекке жақындағанда қайта қалпына келеді. Жұмыс істеу уақыты шектеулі, яғни бір ғана сағат болғандықтан тек қиын жағдайларда қолдану керек. Роботты патрульдер пайда болды. Олар әрине кинодағыдай жетілген болмағанымен адамдарға кеңес беріп, көшедегі тәртіпті қадағалайды. Бұл роботты полицейдің есімі Ксавие. Ксавие халыққа құқықтық кеңес беріп, қауіптің алдын алады. Роботты Сингапурлық ғылым мен технология агенттігі жасап шығарған. Қазіргі таңда 2 данасы көшелерді тәртіп қадағалаумен айналысуда. Ксавиенің дисплейінде тротуармен жүрмеу, тыйым салынған орынға көлікті қоймау сынды ережелер көрсетіледі. Аталмыш роботтар коронавирусқа қатысты шараларды сақтамау мен қоғамдық орындарда темекі шегуге де жол бермейді. Технология әлеміндегі жарқын жаңалықтар легі осындай. Әлемдегі басқа да қызық жаңалықтарды таңғы хабардан өткізіп алмаңыз.